Мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаевтың төрағалығымен Әл-Фараби атындағы мемлекеттік сыйлықты беру жөніндегі комиссияның отырысы өтті. Ол негізінен ғылым мен техника саласындағы жұмыстарды қамтиды. Енді алдын ала іріктеуден өткен жұмыстардың тізімі бекітіліп, бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланады. Айта кетейік, комиссия бүгінгі отырыста медицина, жаратылыстану, қоғамдық гуманитарлық ғылымдар секциясының сараптамалық, талдамалық ұсыныстарымен де танысты.